Қайырлы күн, YouTube оқырмандары. Жүрек жарасы арнасына қош келдіңіздер. Жүр кеттік, мен саған бір қызық көрсетейін, деді бір мәрте Нұрбол. Содан екеуміз тезірек ұшып ауылға жеттік. Ауылдың арғы жақ шетінде Боқан деген шал тұратын. Жалғыз ұлы сотталып, келіні және кішкентай немересімен бірге тұрып жатқан екен. Үйдің қабырғасы елес әруаққа кедергі болып па, екеуміз қабырғаны көктей өтіп үйге кірдік. Пеш жағылатын ас бөлмеде кішкентай баласы мен келіншек жатыр. Шал төргі бөлмеде еденге салынған көрпешесінде ұйықтап жатыр екен. Мұнда неге келгенімізді білмей аң-таңмын. Шынын айтқанда, біраз үйлерге өзім де кіріп көріп жүрмін. Таң қалатын ештеңе жоқ. Ұйықтап жатқан адамдарға қарағанда қызық болып па? Мұнда не бар деймін Нұрболға. Қарап, сіз деп ол еріне саусағын апарып, даусыңды шығарма дегендей-ау. Бізді болсын болмасын ешкімді естімейді. Тіпті бір даусыңмен айқайласаң да ешкімнің құлағына кірмейді ғой, дедім мен таңырқап. Жә, діңгірлеме, деді ол. Кішкене күт, сосын көресің қызықты. Бір сағаттай отырдық-ау деймін. Шынын айтқанда, Нұрболмен жүргенде уақыттың қалай өткені сонша сезіле қоймады. Бір кезде төргі бөлмеде жатқан шал оянып далаға шықты. Қақырынып, түкірініп, есік алдында жүр. Әжетханаға бармай, есік алдында дәрет алған ол бөлмесіне емес, келіннің жатқан ас үйіне кірді. Ол ұйқы құшағында жатқан келіннің иығынан тартып жұлқылап жатыр. Оянған келін басын көтеріп, үн-түнсіз шалдың соңынан ерді. Екеуі төргі бөлмеге кіріп қисая қалды. Шал әй-шәй жоқ, бірден міне кетті. Сәлден соң құнжаңдап тірлігіне кірісті. Болат деген сыныптас баланың үйіндегі видеодан көргендерім болмаса, ер адам мен әйелдің жақындығын өмірі көрмеген, басым-аузым ашылып, аңырайып қарап қалыппын. Түн қараңғы болғанымен елес үйдің іші де далада сүттей ұйыған жап-жарық. Ырсылға басқан шалдың екпінді қимылына сәлден кейін келіншектің аянышты дауысы қосылды. Көздерін тарс жұмып, екі қолын екі жағына жая шалқасынан жатқан келіншек бар дүниені ұмытқандай жатыр. Шаруасын бітірген шал бір кезде тірлігін бітіре салып шалқасынан жата кетті. Көрпесі ашылыңқырап қалған келіншектің жартылай денелері көрініп жатыр. Келіншекте орнынан тұруға асықпайтын сияқты. Өз керегін алғысы келгендей, ол да біраз жатты. Орныңа бар, ана бала оянып кетіп жүрер, деді бір кезде шал. Келіншек орнынан сүйретіле тұрып ас үйге кетті. Қалай, деді Нұрбол маған қарап. Мен сұмдық екен дедім. Туған келінімен қалай бұндай тірлік жасайды? Өзі болса 80-ге келген шал. Онда тұрған не бар? 80-ге келсе де шалың мығым екен. Көрдің бе қимылын? Көптен бері осылай жасай ма дедім бір кезде. Мен білгелі 2 жылдай болды ғой деймін. Шалдың баласының аты Мұхтар. Ол ел ішінде рекет аталып жүрген адамдарды бопсалап, ақша алатындармен қосылып, біраз дүниені бүлдірген екен. Содан ақыры қолға түсіп, 10 жылға сотталып тынды. Кішкентай бір ұлдары бар еді. Менің білуімше, балалары биыл мектепке барған болуы керек. Шалдың 3 қыз бір ұлы бар. Қыздары тұрмысқа шығып кеткен. Біреуі осы ауылда тұрады. Ұлының жасы менің білуімше 32-35-тің шамасында. Ал келіннің жасы көп болса 30-да. 80-дегі шалдың 30-дағы келіншекпен жақындасуы ақылға сыйымсыз шаруа сияқты. Бұл сұмдықты ауылдың адамдары әлі білмейді. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Бұл тірліктері дұрыс па, әлде бұрыс па? Түрмедегі жарын күткені дұрыс па, әлде 80-ге келген қайын атасымен бірге болғаны? Келіннің бұл ісі өте дұрыс емес сияқты.